Смайлов басқарған үкімет былтыр бюджет қаражатын тиімсіз пайдаланған. Игермей қалған қаржы көлемі 2022 жылмен салыстырғанда 16%-ға артыпты. Ұлттық қордың да жағдайы мәз емес дейді жоғары аудиторлық палата өкілдері. Әлихан Асханұлының премьер болғанда жіберген қателігін қызметкерлері қазіргі билікке бүкпесіз баяндады. Дәл қазір бізбен тікелей байланысқа Гүлназ Сайлауқызы шығып тұр. Гүлназ, қайырлы кеш. Жиында басқа қандай жаңалық болды? Қайырлы кеш, Әсел. Биылғы сценарийда өзге жылдарға ұқсас, тіпті игерілмей қалған қаражат сомасы ұлғайып 489 миллиард теңгеге жеткен. Бір ғана өзгешелік, 7 жыл бойы бюджет қаражатын бақылауында ұстаған Годунованың болмауы президент жоғары аудиторлық палата тізгінін Бектеновтың алдында үкіметті басқарған Смайловқа табыстаған еді. Сондықтан экс-премьер-министр өзінің бір жылдық жұмысына өзі есеп бергендей болды. Содан ыңғайсызданды ма, жиынға өзі келмеді, дегенмен қарамағындағылар ақшаны оңды-солды шашқан. Қандардың айыбын жайып салды. Жоғары аудитор палатаның бағалауынша болжам дұрыс жасалмағандықтан жоспарланған салықтық түсімдер орындалмады. Республика бюджетке қосымша түскен 784 миллиард теңге аудит жүргізілді. Соның 42,6% салыққа және кедендік әкімшілендіру қатысты емес екендігі белгі болып отыр. Салықтық және кедендік бақылау уақытылы және жеткілікті түрде жүргізілмегендіктен бюджет 4,6 миллиард теңгесін қағылды. Самұрық қазынадағы жүректілер тіпті Тоқаевтың өзі тапсырған жайлы мектепті дұрыс сала алмай отырған көрінеді. 26 жобалық сметалық құжаттама бойынша бекітілген сома 45 миллиард теңгеге асып кеткен. Көктемде бұл мәселені Бектеновтың өзі көтеріп олқылықты жоюды тапсырған болатын, ал бұйрыққа бағынбағандарды маусымда орнынан босатамын деп уәде етті. Жоғары аудиторлық палата өкілі тойымсыз басшылардың кесірінен 88 мың адамның ауызсусыз отырғанын айтты. Бұл дегеніміз жоспарлаймыз, республиканы ақша бөлеміз, су нысандарын құрылысын жүргіземіз деп. Нәтижесінде 33 инвестиция жобасы іске аспай қалады. Бүгінгі жиында таяқтың бір ұшы интернетіміз Токиодан жылдам деп көптің есінде қалған бұрынғы цифрлық даму министрі Мусинге де тиді. Нұржанов ауылдық интернет 75%-ға төмендеп кеткенін айтты. Өткен жылдың қыркүйегінде жасақталған су министрлігі де тізімде олар 5 миллиард теңгені игермепті. Депутаттар тасқын суға қатысты сұрақ қойып еді. Министрлік өкілі сабаққа дайындықсыз келген баладай кібіртіктеп қалды. Мы понимаем, что в этом году паводки были очень большие, и многие сооружения и не были готовы, но... Палатка Бакенович, да. Вы подготовьтесь еще дополнительно по вопросам депутатов. Екі сағатқа созылған жиын кезінде Смайловтың аудиторлық палатадағы жұмысына дән риза болғандар алғыс айтты. Дегенмен депутат Бақытжан Базарбек табынудың қажеті жоқ, бұл олардың жұмысы деп бірақ қайырды. Ал сауалдың астында қалған қаржы министрінің орынбасары биыл мемлекеттік сатып алуға қатысты заң қабылданған соң ақша игеру қалыпқа келеді деп құтылды. Менде бар осы, Әсел. Рахмет, Гүлназ.